Қайырлы күн. Бүгін сіздермен асқабақтан дәмді пирог дайындайтын боламыз. Менімен бірге жасап, ештеріңізді қуантыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 350 грамм мөлшерінде ұнымызды, 150 грамм мөлшерінде сары майымызды саламыз. Сары маймен де салқындатылған. Қолымыздың көмегімен сары майдың барлығын толықтай үгітіп шығамыз. Дайын болған кезде бізде осындай песочка шығады. Осы песочканың үстіне қалған ингредиенттерді 80 грамм қант, 35 грамм сүт және де 10 грамм қопсытқыш саламыз. Бір жұмыртқа қосып, қамырымызды илейміз. Артық сүт, су қосудың қажеті жоқ. Қамырымызды алақанымыздың жылулығымен бірге осылай біріктіреміз. Жарты сағатқа салфанға салып холодильникке жібереміз. Менде піскен асқабақтың езбесі. Қаймақ қосамыз 20%. Елу грамм қант, грамм кукуруз крахмалы, және де 3 жұмыртқамызды қосып, барлық бөлігін араластырамыз. Грамдары астына жазып кетемін. Осылай біркелкі болғанға дейін ғана араластырамыз. Қамырымызды осылай жайып алдық. Осының үстіне салмасын құямыз. 180 градуста 40 минутта пісіп шығады. Ас болсын. Каналыма жазылуды ұмытып кетпеңіз.